Хит-тунды болмаса, өнерде қыруар қаржыға кенелу мүмкін еместігін жұлдыздар баяғы дауынған. Мәселен, соның бірі Алуа Қонарова мектеп ашып шәкірт тәрбиелеп, қалтасын қалыңдатып отырған жайы бар. Өнерге баулып қана қоймай, жастарға ойлануға, креатив тантуға мүмкіндік беретін шеберлік сағаттарын ұйымдастырамын. Біздің жастар жаңа заманға сай болғанын қалаймын. Бар білімін бүлдіршіндерге үйретіп, жиған тәжірибесін бизнес көзіне айналдырған жалғыз Алуа емес. Әнші Қарақат пен Сәкен Майғазиев те сол санатта. Келісті келбетімен көптің көзіне түскен Айдана болса сұлулық салонының иегері. Нәзік жандылар үшін әсемдік қызметтерін ұсынған арудың табысы жаман емес. Мұны әншінің жары Әлішер айтып қойған еді. Жасыратыны жоқ, бізде отбасылық бизнес бар. Ал одан түскен қаржыны жанұямыздың жұмысына жаратамыз. Айдананың шығармашылығы да сол бюджеттің ішінде. Жұлдызды жұпарман мен Аша да әріптестерінен қалыспақ емес. Бүгінде ерлі зайыптылар бір-бір киім сататын дүкен ашып алған жайы бар. Әрине кеңес сұраймын, себебі ол негізі сауда мен бұрыннан бері айналысады. Арман өзінің бутигі болған сонау 10 жыл бұрын, содан кейін жауып мистериум стопына кетіп қалған ол, және қайтып ашты бір жыл бұрын. Сауда саттықпен айналыспас бұрын экс-кешілік Балжан Бидаш қай бизнестің тізгінін ұстасам деп ұзақ ойланыпты. Мен дүкен ашпас бұрын өзімнің ательемді ашам деп ойладым, сондай дизайнерский өзімнің атымнан. Бірақ оған көп уақыт керек болды. Мен егер де ол істі бастайтын болсам, әнім кішкене шетте қала ма деген ойым болды. Сондықтан осындай осылай бастайын дедім. Әншілік мансап қаражатты көптеп қажет етеді. Шығармашылығыңыз тоқырамас үшін кәсіпкер атанып, қосымша табыс тауып, өнерге саламыз дейді бизнесмен жұлдыздар.